Павлодар облысында кедейшілік, жұмыссыздық деңгейін төмендетіп, халықтың кірісін ұлғайту мақсатында Павлодар облысының 2022 жылға арналған іс-қимыл бағдарламасы жасалынып бекітілді. Айта кетуіміз керек, оны дайындау аясында облыс тұрғындарының ұсыныстары да ескерілді. Және соның нәтижесінде бекітілген іс-қимыл бағдарламасы 10 міндеттен тұрса, соның бірі халықтың жекелеген әлеуметтік топтарын қолдау деп аталады. Ол бойынша ағымдағы жылдың мамыр-желтоқсан айлары арасында мектеп жасындағы 83 мың оқушылардың қоғамдық көлікте тегін жол жүруін қамтамасыз етуде қарастырылған. Бұл жөнінде онлайн түрде болған брифингте айтылды. В рамках программы действий Павлодарской области на 2022 год Павлодар облысының 2022 жылға арналған іс-қимыл бағдарламасына қалалық қоғамдық көлікте мектеп оқушыларының тегін жол жүруін қамтамасыз ету міндеті енгізілді. Оған Павлодар, Екібастұз және Ақсу қалаларынан 83 мың бала қамтылады деп жоспарланған. Қоғамдық көліктегі оқушылардың тегін жол жүруі оқу жолында және каникул кездерінде жүзеге асырылады. Қазіргі уақытта аталынған қала әкімдіктері қоғамдық көлікті тегін және жеңілдетілген түрде жол жүрумен қамтамасыз етілетін халықтың жекелеген санаттарына өзгеріс енгізу жөнінде дайындықтарын жүргізіп жатыр деп атап өтті Қанат Қашқиров. Финансовые средства по возмещению затрат перевозчиков за бесплатный проезд детей. Тасымалдаушыларға қалалық қоғамдық көлікте балалардың тегін жол жүруі салдарынан туындайтын шығын көлемін өтеуге берілетін қаржы облыстық бюджетте қарастырылған. Оның сомасы 679 миллион теңге. Соның ішінде Павлодар қаласына 275 миллион теңге, Екібастұз қаласына 335 миллион теңге, Ақсу қаласына 69 миллион теңге бөлінеді. Қалалардың барлық қоғамдық көліктерінде оқушылардың тегін жол жүруін қамтамасыз етуін мамыр айында бастау жоспарланған. Оқушылардың қоғамдық көліктердегі жүріп тұруын электрондық билеттеу жүйесі арқылы есептемек. Бұл жүйе бүгінде өз біздің қалада жұмыс істеп жатқаны белгілі. Автобустарда қолында көліктік оқушының картасы бар оқушылар тегін жүре алады. Ол үшін оқушы сол картаны алуы қажет. Городе Екібастұз. Екібастұз қаласында оны тарату ағымдағы жылдың наурыз-мамыр айлары аралығында жүзеге асады. Оқушылардың көліктік картасын Smart Автобус ПВ жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің Мәшһүр Жүсіп көшесі 55 мекен жайындағы кеңсесінен алуға болады.